Бурабай кенті Сәкен Сейфуллин атындағы жалпы орта білім беретін мектебінің 9 сынып оқушысы Алиулова Динара. Фариза Оңғарсынова. Жайна менің отауым. Қазақстан, отауым құндағы құт. Жасыл жердің төсінде нұр жамылып, түндігінен тараған шуағына жылы нардай сірескен мұзда жібіп. Кеуделерге ұя сап балғын үміт, дала жатыр жасарып жаңғыр ығып, құлазыған қуқылдау қыраттарым, шырайланды жүзіне қан жүгіріп. Отауымда тілім мен ғұрпым аман, бақыт, еңбек, еркіндік, күлкі далам, толқынданған теңіздей егістіктен, таба нанның иісін-ай бұрқыраған. Ақ бидаймен жайқалса жер бөктерім, ән жырмен кешуде ел көктемім. Қазақ әнін әлемдік сахнада шырқайды асқақ Бибігүл ермектерім. Ей, абырой, мерейім, төрлет менің, мерейімді мақтан қып мен көктедім. Қазақ, қазақ болғалы бұл ғаламда дәл осындай күн құшып